Қуандық Тұрғанқұлов Малайзия елінен келген байқаушылар делегациясымен кездесті. Шетелдіктерге Қазақстандағы президенттік сайлауға дайындық шаралары жайлы мәлімет берілді. Делегация басшысы Абдул-Азиз бин Мохт Юсуфтың айтуынша, сайлау науқанын өткізуге уақыт жеткілікті болды. Қазақстан орталық сайлау комиссиясының төрағасымен кездесу барысында елдегі сайлау жүйесі ашық екендігін түсіндім. Малайзияда болғанда да жаңалықтардан президенттік сайлауға қарқынды дайындық жүріп жатқаны жайлы естіп жүрдік. Осы маңызды шара жақсы деңгейде өтеді деп ойлаймын. Сондай-ақ президенттік сайлау бойынша дайындық барысы Ислам ынтымақтастық ұйымы атынан келген халықаралық байқаушылармен де талқыланды. Кеше келе салысымен біз бірнеше сайлау учаскелеріне барып қайттық. Дайындықтың қалай жүргізіліп жатқандығын өз көзімізбен көрдік. Байқауымызша оның деңгейі жақсы. Бүкіл Қазақстан Республикасына сәттілік тілейміз.